Өңірлік әулеті кәсіпқой клубының Көкпар командасы Елордаға жолдама алды. Ұлттық спорт түрлерінен өткен республикалық Ұлы дала рухы фестивалінің іріктеу кезеңінде спортшыларымыз Көкпардан қарсыластарына төтеп беріп жеңіске жетті. Сондай-ақ Көкпардан бөлек тағы 6 түрлі ұлттық спорт ойындарында жерлестеріміз бақ сынады. Фестиваль Жамбыл ауданы Бектөбе ауылының атшабарында өтті. Тәуелсіздігіміздің 30 жылдығымен Қажымқан Мұңайтпасылының 150 жылдығына орай ұйымдастырылған ұлттық спорт түрлерінің сайысына еліміздің оңтүстік аймағына қарасты Жамбыл облысы, Түркістан облысы және Алматы қаласы спортшылары қатысты. Көкпар, жамбы ату, аударыспақ, теңге ілу, қазақ күрес, асық ату және тоғызқұмалақ ойындарын қамтыған фестивальді ұйымдастыруға Нұр-Сұлтан қаласы ұлттық және ат спорт орталығының мамандары арнайы келген. Бұл жарыста теңгілу жарысы бойынша бірінші орынды Түркістан облысы алды, Жамбыл облысы екінші орын, жамбы атудан да Түркістан облысы жеңімпаз болды, аударыспақтан да Түркістан облысы жеңімпаз болып, ақтық мәреге шықты, неге шықты, Астана қаласында өтетін. Ал Көкпардан біздің Жамбыл облысының әулиеата жастар құрамасы бірінші орын жеңіп алып, Астана қаласында өтетін финалдық ойындарға жолдама алды. Қатысушыларға барлығына рахмет айтамыз. Екі күнге созылған фестивальдің ақтық сайысы көкпар ойындарымен аяқталды. Ернат Мәлімбай 15 жасынан бастап көкпар ойындарына қатысып келеді. Ал Әулиеата клубы көкпар командасында 2018 жылдан бері ойнайды. Оның айтуынша Түркістан облысынан келген көкпаршылар осал емес. Десе де намысқа бекінген өңірлік спортшыларымыз бірінші орында алуға біраз тер төктік дейді. Балаларға рахмет, тренерлерімізге, осы атбегімізге рахмет. Со балалардың арқасында, тренерлеріміз арқасында бірінші орынға жеттік. Қыстың кейде өтті. Бұл Түркістан деген өте мықты команда Қазақстанның. Қарсыласы өте мықты команда. Алланың қалауымен жеңдік. Кәсіпқой клубтың жаттықтырушылары мен спортшылары осындай доданы ұйымдастыруға қолдау көрсеткен Жамбыл облыстық дене шынықтыру және спорт басқармасына алғыстарын білдірді. Мамандардың айтуынша ұлттық спорт түрлерінен фестивальдар алдағы уақытта жиі өткізіліп дәстүрге айналмақ. Бүгін Ұлы дала рухы республикалық фестивальдің іріктеу кезеңі өз мәресіне жетті. Өңірлік Әулиеата клубы Көкпардан бірінші орынды иеленіп, 6 қазан күні өтетін ақтық сайысқа Нұр-Сұлтан қаласына жолдама алды. Таңшолпан Темірхан қызы, Тілеуқабыл Саржан, Жамбыл Ньюс.